Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы еліміздің мұсылман қауымын жаназа намазымен құдайы астарға қатысу ережесін қатаң сақтауға шақырады. Осы орайда Арыс қаласының бас имамы да жаназа намазымен құдайы астарға қатысты талаптарды таныстырды. Індет індеп барады. Соған сай елдегі карантин режимі де қатаңдады. Сақтық шараларын назарда ұстайық. Көпшілік жиындардан аулақ болайық деп, ел билігі ереже бекіткенімен көпшілік көптен ұзай алмай отыр. Әсіресе жаназа намазымен құдай астарға жиылушылар көп. Ал бұл індеттің өршуіне басты себеп. Арыс қаласының бас имамы қала халқына жаназа намазымен құдайы асқа қатысу ережелерін таныстырды. Ереже бойынша жаназаға жалпы саны 30 кісіден артық жиналмауы тиіс. Ахвалды ескере отырып, жаназа намазына адамдардың аз келуі, сол жаназа намазында өзінің туысқандары, тумалары, кешегі муфтидің үндеуіне байланысты 30 шақты адамның жаназаға қатысуға дәрменжердері, осыны қолға алуымыз керек қадірменжердері. Ара қашықты сақтауымыз керек қадірменжердері. Өзіңіздің денсаулығыңызға, өзгенің денсаулығына зиян беруге ешқайсымыздың хақымыз жоқ. Мынау жетісі, қырғы, жылы, жүзі деген ас құдайларды тоқтата тұру керек қадірмен жасылар. Немесе өзіңіздің отбасыңызмен санаулы адамдарменен Құран оқытып өткізіңіз. Жалпы жұртты елді жинап, ас беру, құдайы беруді тоқтата тұруымыз керек қадірмен жасылар. Сол жаназа намазына мәселен, ыстығы көтеріп, қызығы көтеріп тұрған кісілер болатын болса, жөтелі болатын болса, тағы басқа ауыр болатын болса, олар мүлдем жаназаға қатыспағаны абзал. Осы орайда бас имам өңірде індетті жеңу үшін діни тұрғыда жасалып жатқан жұмыстарға да тоқталды. Қаламыздағы кәсіпкерлер тағы да басқа азаматтардың атсалысуыменен, мұрындық болуыменен қаладағы 7 мешітте 7 ірі қара мал сойылды құрбандыққа. Не үшін сойылды? Алладан жалбарынып, «Я Раббымыз, міндетті мына жаманы ауырды сақтасын, басымыздан көтерсін мұны, халқымыз, еліміз аман болсын» деп, Алла разы болсын деп құрбанды шалып дұға жасалып жатыр. Олай болатын болса, құрметті жастар, жоғарыдағы айтқан нәрсеге біз тоқталып өтейік. Жаназада көп адам жиналмайық. Айта кетейік, 5 шілдеден бастап елімізде 14 күндік қатаңдатылған карантин режимі енгізілетін болады. Балауса Оспан, Али Алиасқар, Арт ТВ жаңалықтары.